Биыл Қызылорда облысы бойынша 225 мыңнан астам зейнетақы мен жәрдемақы алушылардың төлемдері қайта есептеліп, жаңа мөлшермен беріле бастады. Бұл өзгеріс елімізде 1 қаңтардан бастап жалақы, зейнетақы мен жәрдемақы көлемінің өсуімен тікелей байланысты. Жыл басынан елімізде ең төменгі жалақы 1,5 есеге ұлғайса, жасына байланысты берілетін зейнетақы 7%-ке, ал мемлекеттік базалық зейнетақы төлемінің мөлшері 5%-ке көбейді. Білімді ұрпақ ел болашағы. Қызылордалық Рахила Достаеваның өмірлік ұстанымы осындай. Бүгінде немерелерінің қызығын көріп отырған ардагер ұстаздың зейнеттік демалысқа шыққанына 1,5 жыл болды. Сол уақыттан бері зейнетақысы 2 мәрте көбейген. Мысалы, мен өзімнің немерем Дариғаның тілдер курсына баратын оқу ақысын төлеймін. Сондай-ақ кішкене немерем Маликаның ай сайын депозитіне төлемақы аударттырамын. Бұл тәрбиелі, білімді ұрпақ біздің еліміздің болашағы. Әрине, қазіргі жас ата-аналар жұмыстан қолдары тимегендіктен ағылшын курсына балаларды көбінесе ата-әжелері жетектеп келеді. Иә, мұныңыз рас. Сыр өңірінде Рахила Достаева секілді бейнеттің зейнетін көріп отырғандардың саны бүгінде 72 мыңнан асты. Бүгінгідей түрлі қызмет көрсету саласы мен азық-түлік бағасының құбылып тұрған шағында зейнетақының көбейгені керек ақ. Осы ретте ең төменгі ортақ зейнетақы былтыр 33745 теңге болса, биыл 36108 теңгеге жетті. Сондай-ақ былтыр 15274 теңге болған ең төменгі базалық зейнетақы 16037 теңге болды. Міндетті зейнетақы аударымдарын енгізгенге дейін зейнеткерлік демалысқа шыққан азаматтар үшін ең төменгі зейнетақы мөлшері 52145 теңгеге тең. Ең төменгі ортақ базалық және жинақтауыш компоненттерді қосқанда 68182-ге тең ең төменгі жиынтық көлемі шығады. Дегенмен жыл басынан бастап әйелдер 59 жастан зейнетке шығады. Мұнан бөлек еңбек қабілеттілігінен асыраушысынан айырылуына байланысты мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы алушылардың төлемдері 5%-ға артты. Яғни арнаулы мемлекеттік жәрдемақы, мемлекеттік арнайы жәрдемақылардың мөлшері айлық есептік көрсеткіштің өзгеруіне байланысты көбейтілді. Бала туылғанда берілетін 1 жылғы жәрдемақылардың мөлшері өзгерді. Мысалы, 3 бала туылғанға дейінгі 1 жылға берілетін жәрдемақының мөлшері 4,5 мыңға көбейіп отыр. Ал 4 және одан да басқа жоғары көп бала туылған аналарға берілетін 1 жылға жәрдемақының мөлшері 7560 теңгеге көбейіп отыр. Қазақстандықтардың ең төменгі жалақысы да қаңтардан бері 42500 теңгені құрады. Яғни 1,5 есе өсім бар. Жалақының өсуі бюджеттік ұйымдардағы біліктілігі төмен қызметкерлерді ғана қамтиды. Егер біздің облыс бойынша 52 мыңнан астам азаматтық қызметшілер жұмыс істейтін болса, олардың тек 25303-нің ғана жалақысы көбейеді. Оған республикалық бюджеттен 4,7 миллиард теңге бөлінді. Осы ретте Қызылорда облысы бойынша 97 кәсіпорын өз қызметкерлерінің еңбекақысын 37 мыңнан 55 мың теңгеге дейін көтеруге ниет білдірген. Бұл бастаманың игілігін 3 мыңнан астам қызылордалық көре алады екен. Нұрлан Жақыпбек, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы.